Еліміздегі машина жасау саласының өркендейтін түрі бар. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының аясында қолға алынған жобаның шеңберінде 13 салалық және 9 функционалды бағдарлама әзірленді. Осы жоспардың арқасында елімізде жеңіл көлік, жолаушылар және жүк вагондары, локомотивтер мен электробуздар жасалатын болды. Бұған ауыл шаруашылығы мақсатында пайдаланатын ұшақтар мен кеменің құрылысын қосыңыз. Көлік құрастыру ісінің келешегі Қазақстан машина құрастыру одағының кезекті отырысында көтерілді. Мамандардың айтуынша, отандық машина жасау саласы өткен жылы өз өнімін 500 миллиард теңгеге арттырған. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 30% артық. Қазақстанда жасалған жеңіл көліктер мен ауыл шаруашылығы техникасы ТМД елдерінде де үлкен сұранысқа ие. Өндірісті өркендете түсу үшін зауыттар үнемі жаңаланып отыру керек дейді жиналғандар. Шығарып отқан өнімдер өсіп келе жатыр, саны да сапасы өсіп келе жатыр. Біз ойлаймыз, осы алдымыздағы 1-2 жылдың ішінде тағы да бір қатар үлкен-үлкен кәсіпорындар іске қосылады. Бизнесті өзінің үлесін қосып жатыр, кіші орта бизнесті өздерінің үлестерін қосып, осы сол үдемелі индустриалды инновациялық бағдарлама іске асып, еліміздің экономикасын ары қарай дамытуға, өсіруге машина жасау саласындағы мекемелер өзінің зор үлесін қосады деген сондай сеніміміз бар.